8-nji dars tahribi Google Forms and the Fluboro Socrative. Tahribtin negizgi suraqtari Google Form arqali test quru, Fluboro platformasini qoldanu joldari, Socrative ortasında test quru. Google Form'a men jımız. Google Form bu mätindik suraqtar türinde sawalnamalar quruğa, sondaq arnaya bağdarlamalardı ornatpay tikeli browserde nemese mobilde qurulğıda testter jasawğa jäne olardıñ netijelerin taldawğa arnalğan online servis. Birinci Google желісінде аккаунт ашып тіркелесіз. Содан кейін форма құру үшін диск, создать папку, еще Google формы, создать пустую форму батырмасын басып тікіреміз. Ашылған бетте новая форма жазуын өшіріп, өзіңіздің тестіңіздің атын енгізесіз. Тестті құруды бастау үшін оң жақта бағанадан қосу батырмасын басасыз. Тестке жаңа бөлім қосуға болады, ол үшін оң жақтағы бағанадан добавить раздел батырмасын басып, бөлім атын енгізесіз. Ал жоғарғы бөлімге перейти к разделу батырмасын таңдайсыз. Google формада тесттің бірнеше түрлері бар. Мәтін. Бір жолға сәйкес келетін қысқа жауап. Студенттің аты жөнін, тобын, электронды почтасын пайдалану ыңғайлы. Мәтін. Бірнеше сөйлемдерден тұратын ұзақ мәтіндік жауап. Жауап та өздігінен болады. Тізімнен біреуі. Бірнеше ұсынылған опциялардан бір дұрыс жауапты таңдау үшін қолданылады. Дизимнен бірнеше текстерлеу қажет бірнеше дұрыс жауаптарды бар сұрақтарға сәйкес келеді. Төгілмелі тізім. Төгілмелі тізімнен бір ғана дұрыс жауапты таңдау. Шкала оқушының мәтінімен қаншалықты келісетін немесе келіспейтін анықтауға немесе бір нәрсені бағалауға мүмкіндік береді. Тор. Әр жолда бір дұрыс жауап таңдауға арналған сәйкестікті табу қажет тапсырмаларға сәйкес келеді. Күні. Күні, айы, жылы туралы, нақты күнді білу туралы сұрақ. Уақыт, күнге ұқсас, және сағат, минут, және секунд туралы нақты білімді білдіреді. Тест режимін таңдап, студенттің аты жөнін тобын енгізуге болады. Міндетті сұрақ ретінде таңдаған жол, яғни бұл жолдарды толтыру міндетті болып есептеледі де, ол жолды толтырмай келесі бөлімге өте алмайды. Тест құру үшін баптау бөлімінен тесттер бөлімін төмендегідей орналастырамыз. Келесі қадам тестке сұрақ енгізу үшін вопрос бір заголовка өшіріп сұрақ енгіземіз. Вариант 1. Орнына сұрақ жауаптарын енгіземіз. Сұрақ жауабын белгілеу үшін ответ басамыз. Міндетті сұрақты белсенді етеміз. Тест түрін таңдау үшін бағытталған кесіндіні басып, ішінен қажеттісін таңдаймыз. Келесі сұрақты қосу үшін қосу таңбасын басамыз. Келесі қадам сұрақты өзгерту жолдары. Бірінші сұрақты қосу, екіншісі сұрақты импорттау, үшіншісі тақырыбы мен түсініктеме жазу, төртіншісі сурет орналастыру, бес видео қосу, алты бөлім қосу.
Birisi qadam sıraqlarda araştırma için nastroyka bölümünü açıp prezentasiya tanıdıp, sonun için sıraqlarda araştırma qadamına bilgi oynatıp, saxtauın batırmasını basasız. Birisi qadam forma parametrini baptau için nastroyka bölümünü tanıdayımız. Келесі қадам форманы жіберу, дайын форманан сайтқа орналастыруға, электронды почта арқылы жіберуге, әлеуметтік желілерге сілтемесін жіберуге немесе орналастыруға болады. Ол үшін экранның оң жақ бір жоғарғы бұрышынан отправить бөлімін таңдайсыз. Электронды почта арқылы егер формада басқа да мекемеге қызметкерлерін жіберетін болса, электронды почта адресін таңдау, талдау белгішесін орнату керек. Келесі қадам сілтемені жіберу арқылы, үшінші HTML коды арқылы. Келесі қадам жауапты қабылдауды тоқтату. Жауаптар бөлімін таңдау керек. Жауапты қабылдау батырмасын сөндіру керек. Ол кезде сөндіргеннен кейін жауаптар қабылданбайды. Жауаптарды сақтау немесе өшіру ол үшін еще батырмасын басып келесілер таңдаймыз. Жауаптарды сақтау, екіншісі жауаптарды өшіру. Келесі қадам сұрақтар дайын болғаннан кейін жауаптар батырмасын басып жауаптарды кесте түрінде қарау батырмасын таңдауға болады. Google Forms бұл Google Drive кеңсе құралдарының бөлігі. Мүмкін бұл өзіңіздің сауалнамаңызды немесе тестіңізді құрудың ең жылдам және қарапайым тәсілдерінің бірі. Тапсырма жазыңыз, жауап түрін таңдаңыз. Дайын. Нәтижесінде тест студенттерге электронды почта арқылы жіберілуі және арнайы код арқылы веб-сайтыңызға енгізілуі мүмкін. Жұмысты тездету үшін біз Flubber-ы плагинін қосуға кеңес береміз. Ол студенттердің жауаптарын автоматты түрде тексеріп, көрсетілетін критерийлерге сәйкес баға қояды. Пішіндер толығымен ақысыз. Ресурстарды пайдалану үшін сізге тек Google есептік жазбасы қажет. Socrative ортасында тест құру. Socrative.com сайтын ашамыз. Sign up for free басамыз. Батырмасын жеке аккаунт құру үшін тіркелеміз. Аты, тегі, электронды почта адресі, құпия сөзін жасамыз. Ашылған бетте quizzes батырмасын басамыз. Одан кейін Add Quiz батырмасын басып, Create New батырмасын таңдаймыз. Untitled Quiz орнына тест атын енгіземіз де тесттің түрін таңдаймыз. Multiple Choice бір жауабы дұрыс тест. Тест True False ақиқат жалған анықтайтын тест. Short Answer қысқа жауап немесе ашық тест. Келесі Add Answer сұраққа жауап қосуға болады. Тест құрылып біткен соң Save and Exit батырмасын басып тестті сақтаймыз. Тестті студенттер орындау үшін Launch батырмасын басып Quiz таңдаймыз. Келесі ашылған беттен құрған тестті таңдап Next батырмасын басасыз. Тестті жүргізудің үш режимі бар. Instant Feedback сұрақты студент ретімен орындау керек, қалдырып кетуге болмайды. Open Navigation сұрақты студент кез келген ретпен орындайды, алады, қалдырып қайта
оралуына буда болады. Тест біткенше оқытушы қандай сұраққа жауап берген көріп отырады. Teacher paste сұрақтың ретін оқытушы өзі қояды. Қадам біз Open Navigation таңдап Start батырмасын басамыз. Осы аралықта студенттер телефоннан Google'den Student Login Socrative кіреді. Room name батырмасына оқытушы берген кабинет атын енгізеді. Тестті орындап болған соң Finish Quiz батырмасын басады. Оқытушыға нәтиже Results бөлімінде көрініп тұрады. Келесі Results батырмасын басып, нәтижені Excel-де және PDF форматта сақтап алуға болады. Қорыта айтқанда, барлық цифрлы технологиялардың негізгі мақсаты техникалық құралдарды қолдану арқылы адам өмірінің барлық аспектісін жетілдіру. Білім беру үдерісін электронды ортаға көшу, оқытудың сапасын арттырудың тиімді көздерінің бірі. Google формада тесттің неше түрі бар? Socrative ортасында тест жүргізудің неше режимі бар? Flubro платформасына не айта аласыз? Socrative ортасында тест қорытындысын қандай форматта сақтап алуға болады?